Қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен өте дәмді, әдемі самса жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 500 грамм ұн қажет болады. Соған 100 грамм еріген сары майымыз саламыз. Және де суға тұз араластырып, осыған құятын боламыз. Қолға жабыспайтын қамыр илейтін боламыз. Міне қамырымыз дайын, енді мұны 15 минутқа тынықтыруға қоятын боламыз. Осындай қолға жабыспайтын болу керек. 15 минуттан кейін алып бөліктерге бөлетін боламыз. Міне, енді мұны илейміз. Кішкентай болған сайын самсаңыз әдемі көрінетін болады, сондықтан кішкентай қамырмен жасағандарыңыз жақсы. Салмасына бізде фарш пен пияз және де дәмдеуіштер. Енді дәл видеодағыдай әдемілеп жасайтын боламыз. Міне, енді жұмыртқаның сарысын жағамыз және де сәндік үшін күнжутты себетін боламыз. Қалауыңызша мак сепсеңіз де болады. Және 180 градусқа 40 минутта пісіретін боламыз. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде істеп көріңіздер. Рецепт ұнаса каналға жазылуды ұмытпаңыз. Осындай керемет мастер-класстар менің каналымда тегін салынған, сондықтан міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Және де рецепттер ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Рецепттер жіберіп алмас үшін міндетті түрде колокольчик батырмасын